Былтыр Наурызда жарияланған жолдау елге біраз жаңашылдыға келді. Әсіресе жаңа облыстардың құрылуын жұртшылық ерекше қуанышпен қабылдады. Сондай-ақ тұрғындар Қазақстанды демократиялық елге айналдырудағы саяси реформалар өзінің нәтижесін береді деген сенімде. Жетісу, Абай және Ұлытау облыстары құрылды. Бұл тәуелсіз Қазақстанның жағы облыстарды ашуға деген мүмкіндігінің бар екендігі және сол облыстардың өзді-өзін әрі қарай дамытып асырап алып кету әлеуетінің жоғары екенін көрсетті. Ұлытаудың басында кезінде хандардың үлкен-үлкен жиындар өтіп тұрған. Міне сол Ұлытаудағы ұлттық құрылтайда сол бабаларымыздың үлкен бас қосуының бір заңды жалғасы болғанын деп білем. Конституциялық түбегейлі референдум өткізу арқылы реформаларды жүзеге асыру арқылы белгілі түбегейлі елдегі іргелі саяси институттарды қайта жасақтау, қайта сайлау арқылы біртіндеп жүзеге асып жатқандығын куәсі болып отырмыз.